елдің тұрмысын, тілін, мінезін білмеген кісі көш басында алып жүрілмейді. Алихан Бөкейхан. Біз қазақ журналистері қашанға аудармамен айналысамыз? Бұл ашына айтылған сұрақ облыс әкіміне қойылды. Әкім не деп жауап берді? Билікке халықтың мұң-мұқтажын жеткізетін алтын көпір журналист десек, журналшының мұңзарын естір құлақ бар ма? Армысыздар, эфирде дабыл бағдарламасы. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында аймақтағы баспасөз ақпарат құралдары өкілдерімен брифинг өткізді. Жерді жалға беру, мүлікті жекешелендіру сынды сұрақтармен қатар қазақ журналистерінің бүгінгі бас ауруына айналған тіл мәселесі де қалыс қалмады. Республикалық Айқын басылымының өңірдегі тілшісі, Қарағанды мемлекеттік университетінің журналистика факультетінің оқытушысы Ләззат Қожахметова сұрақты тікесінен қойды. Біршама басқармалар журналистерге арналған ақпараттарды тек орыс тілінде таратады. Біз қашанға осы қазақ журналистер аудармашы міндетін атқаруымыз керек. Тарихи қалыптасқан жағдай. Оны кезең-кезеңмен біз арғарай дұрыс жолға қоюымыз керек деп ойлаймын. Ол қайдан басталады? Елбасы осы мәселеге де бірнеше рет көз аударған болатын. Сол сондықтан біз мына шыдамды болуымыз керек, бірақ тек қана отырып алмай шыдамды тұрайық деп. Оған әрине қолдан қалса жұмыс істеуіміз керек. Бұл мәселе қарағандылық қазақ тілді тілшілер мен ұлтжанды азаматтар тарапынан үлкен қолдауға ие болды. Соның бірі Facebook әлеуметтік желісінде жарияланған әріптесіміз Қайрат Абдолланың пост болатын. Қайрат Абдолла. Басқа пәле тілден. Облыс басшысы байсалды жігіт екен. Тым тереңнен шиырлап келіп, тізеге салмайық, бірдеңені бүлдіріп алмайық, сабыр қылайық халайық дегенге келтірді. Иә, облыс әкімдігіндегі баспасөз қызметінде Ольга деген қарындас отыр. Ол отырғанда қайран қазақ тілім, отырсан опақ, тұрсан сопақсын ғой. Жаны ашымастың қасында басын ауырмасын деген қазақ не деген сұңғыла едін. Дулат Аманжол. Қайреке, жекеге шығып жазайын ба деп ойладым басында. Бірақ жұрттан несі жасырамыз? Жариялылық болған жөн ғой. Бұл жазбаның жарияланғанына 1-2 сағат қана болды. Түн ауа жібермеймін ғой, бірақ ертең әкімге көрсетемін міндетті түрде. Дүрәлі Дүйсебай. Әттен, осы мақала егемен Қазақстанға шықса ғой. Қазір осы бас газетке жас, талантты, креативті азамат келді. Несі бар? Орталық аппарат емес, төменгі буын ғой. Нөмірге салып жіберсе ұтылмас еді. Қалған әкім қаралар ішін жиып жүрер еді. Жарайсың Қайреке. Облыстық баспасөз қызметкерлері өкілдерінен осы мәселеге орай түсініктеме беруін сұраған едік. Келер аптаға қалдырды. Себебін ресми түрде жауап беру үшін ішкі келісімдердің уақыт алатындығымен түсіндірді. Келесі бағдарлама шығарылымына дейін жауап береміз деп уәде етті. Ендеше аталған мәселе алдағы бағдарламамызға тағы да арқау болмақ. Бағдарламамыздың осы шығарылымында Ермеков көшесі бойында орналасқан бір қатар сауда және қызмет көрсету орындарын нысанаға алдық. Бұндағы кәсіп иелерінің жарнамаларының тек орыс тілінде ілінгендігін айып санамайтындығын байқадық. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы, 21-ші бап, деректемелер мен көрнекі ақпарат тілі. Бланкілер, мандайшалар, хабарландырулар, жарнамалар, пресс-куранттар, баға көрсеткіштері, басқа да көрнекі ақпарат мемлекеттік тілде және орыс тілінде, ал қажет болған жағдайда басқа да тілдерде жазылады. Жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен басқасы тек орыс тілінде жазылған Элитур туристік агенттігіне кіріп көрмекшіміз. Яғни өздеріңіз көріп тұрғандай жарнамаларының барлығы дерлік орыс тілінде. Көрнекіліктердің ескіргендігін алға тартып, алынатындығын жеткізді. Ортамызда болған диалогты эфирге жібермеуімізді сұрады. Осы біз кіріп шыққан туристік агенттігінен бөлек тағы да мында жапсарласа орналасқан тағы да бір туристік фирмасы көзімізге шалынды. Яғни бұның да жарнамалары тек ресми тілде ілінген, туристік фирмасы деген атаудан, яғни анықтамадан басқа бірде бір қазақша жазылған ақпарат жоқ. Яғни барлық жағын көріп шықтық, бірде бір қазақша ілінген мәлімет жоқ. Кіріп шығайық.
бірінші қараған телеарнасының журналисі. Атым Жазира Есепханқызы. Бұл дабыл деген бағдарлама, яғни көшедегі жарнамалар тек орыс тілінде ілініп тұрса, немесе қазақша аудармасында қате болса, соны түсіреміз. Сіздерде көзімізге түсті, яғни жарнамаларыңыз тек ресми тілде ілініп тұр екен. Осыны ескертуге келдік. Негізі тіл туралы заң бойынша, яғни талабы бойынша бапқа сәйкес жарнама екі тілде ілінуі керек. Сіздерде қашаннан бері ілініп тұр жалпы? Просто мы практически не работаем. У нас это сейчас идет консервация. И поэтому вот такая вывеска. Сымбетк. Она будет убираться. Она будет переделываться, может быть, новыми хозяевами, но эта вывеска будет убираться. Аталған туристик фирмадан көп ұзамай орналасқан мынау бейне бақылау сату орталығы сыртынан түсінгеніміз, яғни бүкіл барлық көрнекіліктері сатылатын тек орыс тілінде жарнамаланып тұр. Көрейік, кірейік, ескертейік. Сіздерде мынау көрнекіліктеріңіз жаңағы сатылатын заттардың атаулары барлығы ресми тілде ілініп тұр екен. Негізі тіл туралы заңның талаптарына сәйкес, бабына сәйкес, тіл туралы заңның 21-ші бабына сәйкес бұндай ақпараттар екі тілде қатар жазылу керек. Соны ескертейік деп келіп тұрмыз. Бағдарламаның мақсаты осы. Оны білемісің? Білсеңіздер неге бір ақ тілде тұр? Заказ бердік қой. Бердіңіздер заказ. Бір ай уақыт берді. Акимат сіздерге ескертті ме осыны? Иә, недавно ескертті. Сосын бізге бір ай ма, бір жарым ба уақыт берді. Жақсы. Тіпті жақсы екен онда. Бұл енді біз енді акиматтан тыс жұмыс істейміз. Сондықтан сіздерге оны жасап отыр аға. Оны бүкіл өзгертіледі. Жақсы, біздің бағдарламада сондай негізі жалпы нәтижесін бір айдан кейін келіп түсіреміз. Жақсы. Сіз кім боласыз бұнда? Ол бәріне жауап бере білемін шығар. Жақсы, енді жауап бермей ақ қойсаңыз, онда қазақшасын, яғни ілінеді дейсіз ғой бір айдан кейін. Иә, ілінеді, аха. Бізге акимат уақыт берді, қағазын жазып кетті. Бір айдан кейін біз дизайнерға бердік, бүкіл одан кейін бюро переводы арқылы сосын бізге переводтап берді. Соны акиматқа тапсырамыз. Дизайнмен жүргеннен кейін бүкілімізге тапсырасыңдар деді. Яғни қалалық әкімдік қой. Қалалық әкімдік. Оны енді бір қызық еді. Иә. Қалалық мәдениет және тілдер бөлімі бізден бұрын бұл нүктеге ескерту жасаған екен. Сондықтан бұл жердің көрнекі ақпараттары да бір айдан кейін екі тілде ілінбек. Біз бас соғып шыққан бейне бақылау орталығымен жапсарласа орналасқан тағы да бейне бақылаулар сату орталығының көрнекі ақпараттары тек ресми тілде ілінген екен. Кіріп ескерту жасалық. Телеарнасы, есімім Жазира. Дабыл деген бағдарлама сырттағы жарнамаларды қателер түсіреміз. Яғни сіздерде жарнама тек ресми тілде ілініп тұр екен, соны ескертуге келдік. Көрнекіліктеріңіздің аттарын жазыпсыздар, бағалары төмен болу керектігін барлығын ресми тілде, яғни орыс тілінде жазыпсыздар. Бір айдан кейін біз нәтижесін түсіреміз. Ілінетін болады ғой, бір айдан кейін келеміз. Жақсы. Аталған нүктеден шығып келе жатырмыз. Алдымыздан тағы да тек ресми тілде жарнамасы ілінген нүктенің шығатынына күмәнім жоқ. Яғни өздеріңізде көріп тұрған шығарсыздар, сән салонының барлық көрнекі ақпараттары тек ресми тілде беріліпті. Ескерту жасаймыз. Қызмет көрсету орындарының енді бірі мына сән салонына да бұйымтайымызды жеткіздік. Сіздерден бұрын ескерту жасап ешкім кірген емес, жарнаманың екі тілде ілінуі керектігін білмейді екенбіз деп айдаспанға шығарды. Әйтсе де конечно, руководством обязательно скажем. Жақсы, бұл жарнаманың, яғни біз бұл осы сән салонына кірген кезде бұлан бөлек, сырттан бөлек барлық көрнекіліктерінде бұл іште тек ресми тілде ілінгенін көрдік. Аталған Ерубаев көшесі бойында орналасқан бір үйдің астындағы сауда нүктелерінің қателері осындай болды. Яғни барлық жарнамалары орыс тілінде ілінген. Енді осындай сауда нүктесінің біріне, яғни жапсарласа орналасқан тағы да кіріп шықпақпыз. Бірінші қараған телеарнасынан жүрім. Дабыл деген бағдарлама, яғни мынау сізде сыртта жарнамаларыңыз тек орыс тілінде ілініпті. Не владеете государственным языком? Нет, к сожалению. Я постараюсь вам объяснять. Я на русском плохо знаю. У вас реклама только висит на русском языке. А по закону должна двух языков. Мы знаем, уже заявку подали, уже переделаем. Девушка у нас была, все объяснила.
Куракимат, да? Да, мы все знаем. Қалалық мәдениет және тілдер бөлімі бізден бұрын келіп, бұл нүктеге де ескерту жасаған екен, яғни қателіктердің жөнделетіндігін бізге ескертіп жатыр. Жақсы, үлкен рахмет, сау болыңыздар. Қазақ тілінің мәртебесінің асқақ болуы сізбен біздің қолымызда. Ендеше жүрген жерлеріңізде қазақша сөйлеу әдеттеріңізге айналсын. Келесі жұмада жүздескенше аман сау болыңыздар.